Ой, бай, уже спокойно. О, сэр, дети нас тут, жумска атта, ну, говорят, пускай, все, трамс, срочно трамс, жумска атта нам, зэ, бізе шот төлім беген екен, ой, шот төлім, ақойса да болады. Қараңызар, қандай керемет, сосышны, мосышны үйім бар. Достар, бізде дейтін, Car for Sale симулятор ойыны. Сіздердің жақсы көретін ойындарыңыз сол үшін, неге лайк баспайсыздар, достар? Ну, базар жоқ лайкты аямай басып жатсыздар. Кез келген серияда лайктың саны өте көп. Мені бір нандай идея бар. Осы сияқтан давай бір машина алып көтейік та, бірден аттана берейік та жұмысымызға. Машинамен барайық та, я біз өрдейтін тұй чо крутоймыз ғой. Ну нормально аудиоха екен мынау ұнап тұр. О, апа қалайсың? Жақсы балақай, не керек саған? Маған автомобиль керек. 21 мыңға берем дедім. 18 мыңға бер онда. Маған бәрібір сабаға қалам. Поздравляю дейді, мені құттықтады достар, менде енді аудиоха бар. Біз бұл аудиоханы бірден жуып аламыз. V8, да, ну гульбан, V8, юкалыма, ну вообще метеорит, ну. В общем, достар, блестер ма, бұл ойында дейтін екі ерекше көлік бар, қаз көрсетем. Бірінші ерекше көлік, анда-санда көрсетілетін легендарный ол Nissan GTR, GTR. Келесі X7 деген достар, тоже легендарный машинайшы көлік. Осыны бүгін сүруге тұрсып көреміз, ақсамыз жетсе егер тұр осында қызылға аламыз. Сонда идея бізде енді, идея дерске деп олейм енді. Ет, Гаудиымыз ең барайк, он, азот бар ма? Азот жоқ екен? Ну, бірақ бізге азот ешінерсе керек еміз. О, назақта біздің ескі неміз тұрғы достар, қараңыздар, ұйықтайтын орнымыз. Қотыр-қотыр жолмен Audi RS5 пен керіп бара жатырмын. Нормаль жұқ ба деген. Нормус. Хучау, хучау деп секіріп. Алдындағы бак кімге ұнат, достар? Айтсыз, ема кім мусор теріп кеткен на жақты? Все, бізде как раз нежерде машиналар бар. Әдемі қойдың ғой. Идеальный парковка, о, бұдан идеальный парковка не существует. Налар немене, как будто шырып атқаны сияқты бұт шыты болып көтіпті ғой. Жуып бастай ғой, құрсын. Жумасақ болмайды, машиналар жуып, аккуратно ұстау керек әйтпесе. Еще опыт аламыз как раз. Нан, жуып тұсай кенде. Ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба. Хопа, RTX Core i7 Aorus-тың идеальный ноутбугы ғой, ойшым ойынға арналған. Егер де сіздер ойынға арналған ноутбук іздеп жүрсеңіздер, онда Aorus 15 ноутбук сіздерге келеді. Бұл жерде дейтін соңғы поколениядағы, 13-ші поколениядағы процессор i7 орналасқан, және де видеокартасы 4070 лаптоп мобильді видеокарта орналасқан. Ойындардағы производительность өте жоғары. В общем, топ-1 алып баратын ноутбуктардың бірі болып саналады. Және де достар, ең ерекше бұл ноутбукта қараңыздар, RGB клавиатурасы, содан кейін мониторының астында үстіп ерекше жанып тұрған бір освещениесі бар екен. Ал экранына тоқталатын болсақ, бұл жерде дисплей 240 Гц-ті дисплей IPS матрицамен қараңыздар. Quad HD 2K разрешенияда еш шақтандай бейті қарайып еш нәрсе болмайды IPS болғандықтан. Және де дизайнына тоқталатын болсақ, достар, маған ең қатты ұнағаны, қараңыздар, металлический корпус, және де асышыңыз бұл арт жағынан да көрінеді, қай жақтан шығатқан бай түсінбей қаласын кейдеше. Сонан кейін арт жағына ауысқан барлық порттардың бәрі, кабелдің бәрін арт жағына көрінбейтіндер ұқсаса болады. Міне достар, Ethernet кварта, Type-C бар, үлкен HDMI, содан кейін Thunderbolt, одан кейін зарядкінікі. Сол жақ бетінде бір USB, одан кейін неха микрофон, анау мынау қосатын жері, яғни наушник қосса болады. Алдында еш нәрсе жоқ. Сонан кейін аңғараңыздар, тачпадтың дизайны да бір күшті ерекше стильде орнатылған. Ал сол жақ бетінде оң жақ па, қай жақ қойын шатасып кетті ғой бетінен. 2 USB, содан кейін тағы да бір Type-C. Type-C негізі көп керек қазіргі замандағы, бүкіл технологияның бәрі Type-C-ге ауысып жатыр. FPS жағынан ешқандай да проблема көріп тұрған жоқпын. 100-ден көп FPS көрсетіп тұр ғой, көрсілегесе соңғы шыққан ойындарды қарап жатырмын. Ал басқа да ойындарды қараудың қажеті де жоқ деп ойлаймын. GTA мыта дегенді оп-оңай көтереді. Ал достар, бізде осындай ноутбук сілтемеден көрсеңіздер болады. Толық ақпарат осы описанияда болады осы ноутбук жайлы. Ал біз видеомызды ары қарай жалғастырамыз достар. Let's go, go, buddy, nobody. Ай, қандай керемет біздің офисіміз. Вообще сосқаған, мына машина продажа тұр ма? Вообще тұрған жоқ ау деймін.
Бәрін үндәлтетіп сәйміз әді новый фыркыршым қажы сәйміз. Fiat кетті, BMW кетті әдемі сосычны сүйрет. Одан кен Audi кетті, вафши сосычны сүйрет. Бұдан сосычны сүйрет, не сосычны сүйрет. Мән ау новый способы ташу керек қазірше. 11 мінгі алдым, да 30 мінгі кете берсін онда. Бұл не мен ә, қайсы BMW ма, сон дата ол арзан ба, 115 мінгі алдым, 200 мінгі кетсін ал. Ей, тоқта. Ачу мен бұлардың сүйретін салмай атырмын. Ачу, дану, гүлбану, на BMW-ның сүйретін салуын керек қой. Болмайды ғой айтпесе. Болт? Нормально. Ауди, примерно бұл дейтін 18 мыңға 40 мыңға кете берсін. Все, нормально болады. Бүйтіп, ақша істеудің қажеті жоқ. Біздер алдында дейтін үйімізді осылайынан әдемілеген боламыз. Үйімізді, офисімізді үйде берем, мына жерде бар ғой негізі. Бұл үй ұқсайды өзі сыртынан ше? Че мен үйіме қарағанда мына үйге ұқсайды. Че за счет бар, бізде төленбеген е? Төлеп тастау керек қой? А, мен ашпаппын да ғой, еще клиент күтіп атырмын. Қанша шығады екен, қанша шығады екен. 86 мың, немене бәле. Кредит қой сол баяғы е? А, кредит бере ма банк? Бірақ рет бере ма, немене бәле? Бәле, біткеннен кейін ғана береді ау деймін, походу. Ен аңғана кір-кір қып кетті, ол бізде клиент келе жатыр. Тасып тәкінен бәрі мусорны башолық масқа. Ой, саламатсыз ба? Хе, апа, сізді мен жаңаған ана отырған машинаны сатып алайын ғой, дейді білесіз ба? Білмеймін ғой, қарай алмаған енді машина керек, машина іші. Болды, апа, болды. Не бейте, не крашене деп, сатып жүреміз қазір сізге алдап, 200 мың қысан. Өлі, анау келісі батыр. Бейтсе не болады? 200 мың, наоборот, 210 мыңға ондай техника көте ма негізі? А? А, ладно, ладно, ладно. Кете берсін 200 мыңға. Ну, әдемі баға ғой, Audi-ді қаншаға. Налар үшін өз бағасын ала бастаған, менде дейтін опыт деген конкретно мощный оқ көткен сияқты ғой. Так, 23 мың. Машиндай бағаға алсаң ал, алмасаң қой, а? О, болды, клиентіміз өте керемет настроениемен кетті. 802 мың ақшамыз бар екен. Миллионға қайтадан жеткізу керек. Миллионнан алдында түсіріп алдым ғой мен. Саматса. Вау, мынау көлігіңіз сондай керемет екен, соска екен. Әрине соска, бұл BMW ғой. Қыздардың арманы. Қызылға бояқ қой көре. Дискісін айтсаңыз, вообще жаларына сатай кіші кеттік. Онша қатты қымбат емес бұл машинам. Привет, братан. Не бәрі братан дейді екен, әйтеуір 14 мыңға аламын дейді. Е, ладно, 18-ге алды, кете берші. Давай, братан. Давайте достар мына жаққа машинаны қаптатып толтырып қоямыз. Өле. 16-ға алынды. Шынды қатырады екенсің сен. Давай, алды кетші бар. О, болды, молодец. Мына жерге машинаны толтырып тастасақ вообще керемет болатын сияқты, е? Соска болады. Е, бізде бүгін бәрібір дым істейтін. Дымы жоқ қой, одан қайта. А неге бар контейнерге ұйықтамаймыз, а? Е, ладно, қойшы. Үйіміз барда контейнерге ұйықтап не қыламыз? А біреудің үйіне кіріп кетуге бола ма? Экспрям болмайды екен, өкін шығарайын. Достар, білесіздер ма, анау бакты фикс етіп тастап еді, который телефоннан барып, қарап, анау ше, типа, аукционның ішінде қандай машина тұратын. Сол бакты фикс етсе де, тағы да мен бір вариантын тауып алдым, короче, машинамен барасында третий валяется, бүйтіп, мышкам просто, короче, классный тикий. Кеттік келесі күнге аттанамыз. Рынок ашық! Мышка алып кетті. Рынок ашық, е-е-е, жауып кетейік емес. И, мынадай лайфхак бар, қараңыздар, респаун деген кнопканы басасында, ақ ортадан шығасың, короче, картаның сетесінен рынққа деп бара саласың. А че неқты бір машина көрініп тұрған жоқ? А, шықты болды. Ал көрейік қандай автомобильдер бар. Porsche алып кетеміз, BMW обязательно алып кетеміз. Мынан бәрін аламыз, короче, спорткардың бәрін аламыз, солайынан тез тез ғой, давайте кеттік. Басып тұр, қараңыздар достар, магия Хогвартса бітем ғой, қараңыздар, мен бір апта соламды тұрады. 1, 2, 3. Вау, че там, достар? Міне, магия, бұне Хогвартса деп қояды, Гарри Поттердің магиясын жасағансың. Короче, қараңыздар, не жерде, самый қатты жүретін машиналар тұр міне. Біріншісі Феррари, екіншісі Порше, үшіншісі Ауди R8. Тағы да қандай көлік бар еді бұны? Ламбо бар, енді Ламбо өкінішке орай жоқ. Қазір осылардың барлығын жүргізіп, айдап, тест етіп, қанша секундта 100-ге жететінін анықтап келеміз. Мына BMW енді, бұл енді.
білмеймін. Негізінан қасына шен ерге су пыра тұру керек, не жерге ламба тұру керек, енді өкінші көрей оны. Кейін тапқанан кейін ба, потом аламыз. Давайте бірінші қайсынан бастаймыз, кеттік алма кетті домылап. Алма кетті домылап, сол ойыннан шығады. Мен қарашы, Феррари. Өтірік алма кетті домылап кетті. Давайте бұны осын тексереміз. Бұда бізде АБС, ЭСП деген бәрі бар. Азот, азот жоқ енді. Давайте қазір тексереміз. Жүзге қанша секунды ішінде жететін. Яқы ішінен вообще айдам, ішінен дайдақ қой көрек негіз. Білмеймін аң сыртынан айдаған қызық, бірақ ішінен айдысың андай. Соқ қалатын сияқтысың ба, сондай бір түрлі да. Бип. Все, братан, давай, газуй. Айда. Лес немесе пустыня. Давайте орманға қарай барайық. А неге бармасқа? Орманға барып сол жақта. Тексерейік те машинаның скоростын. Қазір әдемілеп түсіреміз, достар. Жүзге қанша секундта жететін анықтаймыз. Вот, сес. Давай, кеттік, короче, бастаймыз, кеттік. Анау не ол анау? Рекорд скорости дейді. 6-8 секунд. Тупитет қалды негізі ше. Басынан істесе бола ма? Е, білмеймін, ана түсінбедім, короче, қалайынан басынан істейтін. 6-8 секунд деп тұр. Сразу ананы үстінен жүре беру керек, бет. Дұрыс емес санап кетеді екен да? Рекордной скоростьнан типа максималкасын санап жатқан сияқты ғой. Давайте кете берейік, көреміз. 180, 190, 200-ге тақап тастадық. 210, 210, 20, 30, 40, 50, 60. Максималкасы 200. Надан секірсе не болады, көрейікші. Мәна! Мәнем бар еді. Ой, мамбо, қызық болып кетті просто. Я справил вас, трукам, джиремс! Ну, алта сиз деген, сөйлешкім ғо? Чуним тау керек па, бірнесе қолу керек ау, деме? Осы шол, еш жаға секірмей қасынан өтек секірген енді пайда жоғыген аспан құшып өте жазылады. Максимал кісі, короче, 270, 300-ге баратын сияқты, но жол бұтыққа маса қазір тексереміз. 300-ге барық болады ау. Давай, тайып кетпеу керек. Ей ма, дірлік бұтты ғо. 300-ден асты прикен максимал кісі. 320. Нәкә, жапсамыз кет. На! 319. Давай сүрткі түріп айық. Все, апкешка, рахмет, базар жоқ, дерзкі екенсіз. Кет папар қойынан. Продажаға сала берейік. Ле Феррари объявлениеге шалынды. 300-270 мың қанса, бұл 523178-ге кетеді. Нефте мұс ондай бағаға кетеді. Ле Феррари. Енді біздер Поршхэні тексереміз кеттік. Давайте осы жол пустынаға аттанайықта тексеріп көрейік. Жаңағы результатын мен сүретке түсіріп алдым. Все, мені келдік, короче, от алдырамыз. Аккуратно, джей. Рекорд скорости деген немене бәле е? Яқыс бірден басталып көтеді, сол түсінбедім мен. Міні, короче, кетті ғаңыратып тұрып газ басамыз. Жүзге қанша секундта жететін қазір анықтаймыз бұл. Жетте үш. Ей, вообще түсінбедім мен, өртірлеген мұ? Жетте үш деген көп қой негізі. Жаң, ананың үстінен бастап басу керек бұдан қалай абнули жетеді. Йокылымынанна. На пустыне адемеке не қараңыздарш. Кайф. Дайын максималкасын көрек. Максималка! Мәна! Ошым бітті. 295, 73. Скриншот. Банк. Бәрін кім соңында салыстырамыз. Нан, кіме бұлап кете береді? Сәл бір жағы кетсең бұл. Сәл әжеміз. Секунд, микунд. Уже бітті болды екен, да? R8, мойш. Азат бар, мойш, қайсын азат жоқ. Бәрі простой версия, базардан сатылымға алынған. Мұна оң жай жүретін сияқты ма, деп қоям. Ақшаның барлығын прайзге кетіріп отырмын ғой, мен қарайтшы. Кет, ой сияқтан газды басамыз, от алдырамыз әше. И ой сияқтан ұшамыз ғой, Қанша секундта жетеді екен? Но енді тез жет қалатын шығар, типа. А, жоқ, 73, нормаль санайды екен барлығын, прикинь. 73, давайте максималкасын. Мәна, да спидометрді қарасаңыз, асып өткен ғой, нажақта вообще қанша, 240, 280. О, R8, базар жоқ. Түр ұнап тұрған жоқ, ана стеклосы жұқсетіні да, ана терезелері вообще бір түрлі лобовой, боковой, маковойлар. На! Максималкасы 308. Скриншот орнына апарамыз, санаймыз барлығын. Үш көлігімді әкеп қойдым, енді патыр-пұтыр сүйретке түсіректі, патыр-пұтыр сапсайк. Қатса.
На BMW дрифтерский мощный. Ладно, был BMW, мен әзірге өзіміз жүре тұрайық, ше достар, сойынан дұрыс біре. Өзіміз еде бір көлік керек қой, әзірге BMW болсын енді. Қымбат емес, арзан көлік, жақсы көлік деген сияқты. Мен BMW нормалын жылды жақсы екен. Так, но не бізде? Қандай машинаны қарап отқаным менің? Porsche, а, Porsche екен ғой. Все, Porsche кетеді бізде. Негіз қымбат машина ғой, 500 мыңға жүре берсе де болатын сияқты мен ойымша. Кетті Porsche, ну өтпеу де мүмкін. Audi R8 вообще қымбат машина, 600 мыңға жібереміз біз бұны. Кетті Audi R8. Все, ертең көреміз енді. Ертең келеміз, ал мен үйіме кәдімгідей BMW мен түнгі қалада дрифтовать етіп бармасам. А неге үйтпейміз? А неге үйтпеске, а? Ал біз сөйтеміз. Қараңыздаршы, салонда бәрі әдемі ғой шын. Қараңыздаршы, вау, еще дрифтит етеді. АБС, СП дегендер жоқтан, как раз мешайте етпейді бізге. Ой-ой-ой, артқы бамперін соғып алдым өкінішке орай. А, неге біз өзіміздің бұрынғы ескі контейнерімізде ұйықтамасқа? А? Жастық шақты еске алып, сол жерде ұйықтамаймыз, а? Вообще күшті болатын шығар, а? Болады деп ойлаймын, біздікі ғой бәрібір. А, ой, міне, нормально, кеттік, минустамыз енді. Машиналарды сатқаннан кейін плюста боламыз, конкретно миллион жинап аламыз. Болды, ұйықтадық. Аукцион ашық, блин, аукционда дерзкий машиналар болса. Оған дейін маған ше, аукционға бармастан бұрын ше, машиналарымды тез-тез сатып кетсем, вообще кайф болатын. Маған азот сап қою керек еді. Азотсыз дрифтит еткен бола ма вообще? Бола ма емес? Іштен, давай іштен дрифтит етеміз. Парный дрифт, мультиплеер қосса, мә, кайф болады, ол жақта дрифтит етіп, бірге ойнасаң, вообще рахат қой, а, достар? Неғып машиналар жоқ, типа, әлі, а, мен шықты. Кімді айтсаң, солар шығады дейді. Соғып соғып тастадым ғой машинамды. Бам, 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 BMW. Шық, түйесін соғып қой, түйесін. Түйме. Мен машиналарыма тиме, самый главный, машина іші. Я қойықта типа сатылып атқан сияқты, егер біреулер қымбат қосырып атса сатып жібереміз. Не, мусор минус. Неғып дәу болып кеткен да салон ше. Ең ғой жинау. Мә, кетті екінсі тағы да бар ма? Болды, короче. Давайте офисімізді ашамыз. Ал енді клиенттерді күтеміз. 11-ге дейін бәрін тазалап тұрамыз. Кір-кір болып кетті. Көрініп тұр ғой, грязный какой-то. Клиенттер келді, қай көлікке келді екен? Қай көлікке бірінші қызығып келді екен, а? Қай көлігімізді бірінші рет кетеді екен? Феррари! Білемін сол екен. Дерзкі аппақ сочный болып тұр. Ал кел, ал көрейік қаншаға сұрайды екен. Қарағым, қалайсың мен жаңағы бала? Сен менің машина алмаймын ғой, мен басқа машина алғым келіп тұр. Феррари. Вау, ла Феррари алғыңыз келіп тұр ма? Көрейік, сіз крутой екенсіз, не болса да. Сәл жөнделген, енді оны айтпау керек. Түсіргісі келіп тұр екен, 374 мыңға дейді. Енді 374 мың деме енді. 474 мың десек қалай қарайсыз апам? 100 мың қосасыз не бәрі? Эх, жарайды. Я қой, апамыз ренжітпейік біздің постоянный клиентіміз. 444 мың әдемі баға. Бұл да ұнамай ма саған? Сізге, иә, сізге. Так, 370 мың қалғыз келіп тұр. Ладно, 430 мың. Го. Гу бари, ну бари, си. Воу, кетті, ю. А чем на Феррари, Феррари? Келесте Феррари болса шақырасың ғой. Болды. Мына жақта біздің Porsche клиенттер толып тұр екен. Кәдімгідей дрифт комплектация бар ма не Porsche-де? Жаңа дрифтит етпей қойды ғой. Так, 246 мың беремін дейді. Бизнесмен, сен көп беретін шығарсың, иә? 206 мың вообще не беріп жатсың, құрсын мынаған сатамын мен. Торговаться етесің ғой ше. Ұялмай қызармай. 310 мың деп қоясың ғой ше, алмай қызармай. Е, 500 мың деп сақ қаламын енді. Өтіп кете ма деп ойлағанмын. Так, давай 295 мың. Сәл ардан көреді ғой, 300 мың десең, уа, көп десең, 290 мың десең. Е, мынау оңалдан баятыр. Үшінші предложениемді жасап жатырмын. Кетті ма ше, алып кетші осыған. Все болды, алды кайф. Мә, мынау машинадан қанша адам келіп тұр, сен қанша бересің? Ау. 600 мың қаласың ба сен? Ема! Біз баймыз, достар!
Вот это ақша мені 1,412,694 кеттік аукционы. Чап, бэн, чап. 12 ватыр. Не машина, бэм, бэм, отыр. Давай, давай, давай. Сату бізде өзіміздің машинамыз бар. Әзірге бізде BMW, на BMW. Мерс, мерс, бұл бұл саламыз. Любой машин аламыз, а так. Фу, азылт керек нам, вообще. Я, дрифтит, да, нормально жүрсе. Келдік аукционы, короче. Тастап өшір машинаны. Кеп, сұқпалымыз. Мен жүк берем. Так, чё за машина? Вот, супер, супер, супер. Так, өте арзан бағыда, Супра. BMW орнына Супрамен жүрсе де болады екен, бірақ мынау Супра ұнап тұрған жоқ, өйткені бұл ABS, ESP, гоночный комплект, турбо, заки сазоты, бәрін орындап тастаған. Да, ESP деген үшін бұл мен дрифтовать ете алмай қаламын, сол себепті... Амай ақ қойықшы. Фиат, фиат. Так, фиат. Гоночный комплект, турбо дейді. Ала салайық, ә? 150 мыңнан басталады екен, давайте 12 мыңға сразу өзім алып кетейінші. 200 бір, 200 мыңға сатты. Тағы көріп байық та ме? Болды ма біздік ма? Давай, сегіз жаққа қарай бара бер. Эвакуатормен жүрлерді мана аяқта тұру керек. Мынан айдап көрейік та, просто қызық болып тұр. Айдаған бол, мына да бізде қандай еді жаңа? Турбо ABS гоночный комплект дейді. Мынау қатты жүру керек, мынау конкретно қатты жүру керек. Өйткені сондай өзі бір қызық машина да, қатты жүретін сияқты да. Жүрдің сияқты бірақ. Давайте на всякий случай тексере саламыз. Ой, сияқты ақ тексере салады оған. Аспай атыр. Тіке жүру керек па? Ай! Я қой бұны сатайық тұрсын. Бұл енді олардың қарсыласы болмайды. Енді бұл раллийный машина ғой. Татауы гоночный емес. Гоночный бірақ суперкар емес. Ол заправканы біреу қолданама ғой, ше мына заправканы ешкім қолданбайды ғой, өзімен өзі тұрады әйтеуір. Алып келдік, ал шорный тигр алып келдік қой, шорный панчера, форный морный форный. Ремонтқа жер, е қой, жөндей берсең де ақшаң құрта бересің. Қонақта бізде Диконай, қалайсың? Диконай бізде видеода да және де стримде де бүкіл жердесің. Так, 180 мыңға алдық. Бұны... Ей, сатып атысын ба, перекуп шексің. Перекуппыз ғой, перекуп. Сен, сен тұрасың. 180 мың, екі есе қойып, мен бұны алам. 20 мыңға сатам маған бәрілі бір. Давай, пока, фиат. Амай тіленіші. Вот, вот, ақшамды қарасай, Диконай. Менде ақша өте көп қой. 1,200,000, нал арты сатсам, вообще 1,200,000-ға жеткізу керек. Үйім әдеме қарашы, соц ішіне. Соцқа. Мен неғып клиент күтіп тұрмын, жын сияқтынан ашпай. Нормально адамдар, сөйтіп ашып, кішкене. Жөндеп күтеді ол. Сізде ондай жоқ екен. Жауап қойып күтеміз ол біздер. Да, машина сатылайын. Менде бір кішкене бір план болып тұр ше. Біздің көрермендер айтып едім. Яғни картада қалайынан ұтуға болатын айтқан маған. Сол тірлікті алып істеп қайтсам. Жалпы. Малын шығардым оны. Малын шығардым оны. Әдемі я. Енді BMW интернесінан ғой. Қайда бар бізде? Бар қайда? Көз алдымда шықты ғой. Баган, бак, бак, да, бак, бак, бак. Дрифтпен келеміз, BMW мен әртүрлі машинамен келеміз. Отырды BMW. Салаумалейкум, сен тағы да бір нәрсе сатасың ба? Жақында бір нәрсе шығады екен. Давай тикет. Бізде комментарияда жазған болатын ұтудың тактикасын жазды. Мына жақта айтып жатыр, в общем, картада сенің саның 21-ден асса, сен ұтыласың. Сенің картаң 21-ден аз, оның картасының, сенің картаң көп болса, сен ұтасың. Оның картасынан. Оның картасы менің көп болып. Не, давай түсініп аламыз. Примерно түсінген сияқтын, давай кет, короче. 10,000 тігек енді біздер, бизнесмен біз ғой, баяғы дейм. Мә, деп мелыш депейміз. Так, менде 7-5. 12-9, анаусы қанша екен, а? Еще дек білік шал, мә, төй, 10 мен шықты, анаға. Не болды? 16, анаға 6 ма? Да, мен кі көп қол, хватит, дейін шал. Анаға 30 өсіп бітті, но. Тағы да көрейік шал, дым түсін берім, достар. Бізде көрермендер мына жақта прямой эфирде жазып жатыр, хватит деп бас дейді. Давайте ба біз ұтамыз да. Ой, қойыңдаршы, мә сендер білетін ба десем. Мә ойнамаймын, 20 мыңды ұтылып кетіп барасың. Оның өзі біраз ақша ғой. Неге ішпеске? Неге ішпеске?
неге ішпеске, осыдан кейін обязательно бүйтіп ішіп алу керек та, жүру керек, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Машинаның ішінде ішсе бола ма? Машинаның ішінде ішсе болмайды екен. Клиентімізге барайық құрсын, достар. Ұят болды. Клиентімізден ұят болды, қасқа. Түн болып кетті. Түнде мұна неге барып көрейік, не болады екен? Түннің бір уағында мұна қорқынышты жерге барамыз. Пивіміз шалай. Шуыш көт мұна немене бөледі. А типа зират, но үстіне шығып кетсе болады екен. Көрінбейді, оны жерге неғып екен білем, кіруге болмайды. Да қорқынышты жер енді. Вообще фантастический. Жарит бұл жерде тұм жоқ, қыш қорқпай кетейікші, үйге барайықшы, ұйықтайықшы. О, аукцион ашық, прикин. Аукционға дейін мәшінемді сатып келейік. Фиат, мұнша фиат. Фиат, клиент кем ема, немене бөле? Аукцион 12-де ашылады. Ой, мусор, бейтейік жана, BMW-мізді қатты жүргізу үшін ше? Әлі баше қатты жүрт машина керек, негіз тез-тез барасын. Ну да, BMW-мізді тюнингтайық жандай, дрифтті алып тастап, андай типа скоростной қалып, гонышный қалып, сын әдемі қалып, жөндеу алып, потом қара, ну дрифт қынан кетек қына, на деп жабыс қоласын сол үшін ше? Бірінші жөндеу керек бұны. Е, Володя екілі мұны, жөнде на. Список ремонт. Володя, давай, делай. Володя, шо ты, шо ты проверяешь? Володя, стеси, и бэси, и сварь клеп, не стеси еще он говорит. Клиент, кептур, клиент. Ну да, апама, я опасен. Круто, я не знаю, давай ты глядишь. Дурт сильно в голосу, ну ладно, чего лосно? Оля, ну ладно, ты сыр, я твой ехаешь с тексим, принеси ему один. Давай, еще зилю ялшь. Не, ойлан бай алып кетеді надан бар бекен осы бағаға. Вообще өз бағасын алып кетсе, вообще кайф болатын. Жаңа мен қайма R8-нан ба біреуінен от души не көрдім ғой. Да, скидка. Так, 150-ге алмайсың, а? 333. Осындай қаласың ба? Әлде бұған да алмайсың. А, болды алып кетті, все, кайф. Бізде 1.5 миллион бар. Все, біз аукционға аттанамыз, қазір машинамызды жөндейміз, 12-ге дейін үлгереміз. Бірден түсін ауыстыра салайық. Тоже жақсы вариация. Матовый лайк, что бір машинамыз осы. Что бөлек-бөлек болмай. А, енді матовый қалып. Вот это шорный тигр. Шорный пантера. Диск сәдемі. Нормально, нектен гоночный конфликт салы жері. Но матовый жаман кірі бола ма, деген момент на жақта. Турбо, закис азота, гоночный комплектация, подвеска занижен максимально, түсіреміз максимально, жерге жатып қалған. Номер, короче, BMW. Мынандай да тұрсын ше. Білмеймін, осындай. Осы все болды кетіп, қой бар. Да ладно, он чемесу қолынан түсі. Жылтырлата салайықшы, ұнамады маған. Е, братан, короче, ұнамады маған. Өншеміз бойы дегенсің. Көп болсыншы, ондай. Әдем олады, бәм, көп бәм болсын. Кішкенін жылтырлап тұрсын, енді осылайына. Түсі көрініп ба, қалай өз. Е, тұқташтан, жуай кіші. Бірші. Көк екен білмей адыр, а? Ну, не түсі басқа түсіп шықты, а? Е, нормально көкке бойлы аласың ба сен машина өзді? Ағы емес? Құқа деген ба? Ааа, мен бәсе, сө, түсіндім. Ооо, е, бізге неге бару көрек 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 көрек. Есе бұл құш кеп, давай екет мен. Аукцион қаларын көрек көрек. Жартақ сағат қалды, жарт сағат. Газой BMW, азот бар болсын, азот. Кіршасын бой жұл жүр көрек, давай! Газ палас, фук. Үлгер-үлгер, 47, 48, 49. Все, келдім, короче, нормально. Мен әнсі. Өтіп көтем өте өлем, өтпейді екен. Асылу маға лекім, брат, маған дерзге билет берші, дерзге билет. Да-да, мә, ала верме, осы әдем билет. Өсі, рахмет, братчке. Ибонқа. Ал, келдік, ал, бір машина үшін әжіқті кетіп атыр екен. Бұл бізде Audi TT за рулем, чордын купе. Керек емес маған. Наш жүгілі да керек емес бізге. Так, ескі көлік. Бұл көлікте болды бізде. Білмей, аукционда. Нормальный көлік жоқ. Ұйықтап тұрамда, аукционда мақты машина шыққанша күте берем. Екі легендарный машина арғана керек маған. Nissan GT-R немесе RX-7. Соны алам.
до конца добивать эту игру. Коенда, блин, военда, добивать и добирем вам, зоен. Кто так? Оп, оп, Тесла, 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 Гурмигель, Анчелд. Это осталось. Ешкайсу наған жоқ, Тесла, ешкайсы аукционнан. Легендарный машина шықпады. Ойшым, үйге кеттім, ұйықтайым. БМВ, сен қалып үш үшірді. Тұрайш. Үйге осымен барек, үйге әдемі құп қойықш. Неден шығалсам қойам, шығалмасам, несің қойасын? Неден шығу мүмкін бәрі өзі? Давай, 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 топи Даталова, братан, газ до конца. О, все, все. Айтыры. Хороша шкалать етеміз. Анчаға не бары деген ал. Нормально жүр қоп, дей қарайыз. Жаңа дрифтит еді, ойнчаға сол жүрет. Управление бар атак. Құп-құп кет ағалам ішінен қоқ қойық шын. Опа-хопа. Иімен осы жақтарда примерно. Ее, дұр-дұр-дұр-дұр-дұр. Шетке қарай шық кетпеу керек. Вот-вот, иім. Мен білейін иім қайырды екен. Осы бір жерлерде әйтер бір етаж. Мұна ғой мен иім. Жап-жасы шөптің қасына рульді бір қоқ қойса бола ма? Болатын жәрі? А, болады. Құйықш, әдемі қып. Он жемес болмыз, әдемі сос қылып тұр көріп. Құмашына деген жұлып сөп болды қа қара. Абай! Құнан? Ұқта қасқа, ұқта. Автомобильный рынок бар екен. Барайк көрек қайтып көлік. Лайфхақ қылғары шөйті рас бағымыз жасаймызда. Құлды барып қайтып көлеміз. Нормаль машиналар бар екен, тағы да бір миллионға көтеріп ам, зарабатып етіп алатындай, кішкене ақсан 2 миллионға жеткізіп алатындай. Давайте кішкене ақшыға істеп тұстайын ғонда, я? Магия қараңыздар. Аламыз, на Порше біз неде тұр, офиста тұрады қарақ. Болды мені, келді біздің автоколіктер салонда ұжы продажада тұр. Енді біз клиентімізді күтеміз. Клиентімізге енші нағар чынап. Қазір фүкәп сәт жөреміз барлығын. Ох, мені бірінші клиент келеді. Нұрекетші, нормаль машиналар барма сенде өз майдайтын деген сияқты қат жүретін бір андайт нормаль тартық бұл әтін. Нұрченел, Феррари бар ма Феррари? Кіре берсеңдер, стоп тұр, Ферраринда бар, Поршыңда бар, қайсы аласың, любойын ала берсеш. Өз бағасын берсеңдер болды маған, ең басшы. Ұнамайды екен сендерге қандай. Феррариімін жаман пайда көресің ғой, йо-майо. Еші, мен ойламадың ма? 417 өзі сұнып тұр ғой. Нәк, нам, бір жер көрек. 480, давай. Осыған алып кет. Давай, болды, машина сенікі. Мұл тағы да Феррариға келіп тұр. Шапки кейіп аған. Тоғын, нормалін тебе екен. Сақалы мұрты бар. Йоқылым, Феррарилар құмбат-құмбатқа кетеді екен ғой. Мә 480-ге кете берсін. Жақсы баға, өте керемет баға. 48-ін қысат жүрмі көрек ең басы. Туп, бит еріп қамау көрек теше. Порш шықмамай мәне. Порштан тағып тұрсан көш кішкене. Осында қырсыққан дәді соңғы клиентіміз келмей кетеді екен. Соскалы арды. Биг сейл деген қалай, типа, мұқты продажада тұр ма, әлі? Кім периодты алады, достарына, биг сейл деген комментарияға жазып өтіңіздер, не деген сөз? Это шоу, это такое, это шоу у нас, а? Бұл не мені бәле? Ой, Нұреке, сенде жаңадан Порше пайда болып, Поршыңнан бірі беріп қойсай бізге. Ая, жүріңіз, бірақ Поршымыз бар, соны алып көтсеңіз, ашы қайып болады, Слышишь, скидка с Ромой сейчас нет? Я отпал, ну? Икстик сингал. Он до нартах помоет, пасха брюга сатан, нет. И то я бы наглядит пяхуй. Пасха брюга, кто из того нартах? Я нурченел, я ё-моё, берми гендерс помады, я инсени машина сатвамай, мэн. Басха автосалонда жоқ, мидин ауат, басха гайда барат. Вау, мэн, келеттір. Алгорик, братан, қанша береді екен? 220 мың сонда бермейтін жарсын, енді сенде ау. Сенде бір кішкен, 224 мың дейді, қайсы көп береді, соңын сатшы өрім. Бұғады бұл, мен машина мұн қымбатқа қойдым. Аха, аха, форс қымбаты, 250 мың. Мұнаған біз 300-ге сата алатын сияқтымыз. Қалай бірақ. Жында 300-ге сата алатын. Ладно, 290. Давай, брат, 290 әдемі баға.
Ой, вот все, окей. Это кайф! А мен де BMW тұрген ғой, я негіз бұрып қалам ше, походу асықпаймын, гуру жұмыс істеп өз орнына қайтып бара салған сияқты ғой. Әй, ұйықтаймын мен, давай, айтады достар. Ұйқыға кеттім, короче. А? Мен өзі 2 миллионға жетіп алыппын ғой, нақты чаттан көріп қалдым. Ем, айтпайсыздар ма, достар? Кайф, 2 миллион бізде. Болды кеттік аукциона шығын как раз. Машина тұра берсін, машина керегіндім қараңым, лайфқа ақын қараңшы, фух, деп әрі спамды жасаймыз. Достар, сіздерді қолдансаңыздар болады, егерде компьютерден ойнайтындар болса. Рақат. Че, бірінші отырып аламыз, а? А? Ай, блин! Бізге бір машина керек еді, ана лайфхак істейтін, баяғы лайфхак істемей қалған ғой телефонмен просто. Бетіне ақы қарай тақ алып, телефонды ашып, өзі істемейді қараңыздар, баяғыда істеуші еді. Бүйтіп, ішіне кіріп, көрді. Ай, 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 машина керек маған, тез-тез машинамды алып көрінші, бұған просто уақыт құртым деп тұрған жоқпын. Содан құрғатысып, одан қайтып, ұйықтап, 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 сразу ГТР алу керек. Әй, ақтарым, астанавқын алмай ең жақыны. Районға келемізді, өзімнің көлігімді аламын. Бір BMW-ым бар әйтер жап жасыл. Бір шракесі, азотасы бар әшін. Аямай айдейм да осы машинан ше бір жақсы жермен. Ламбу бағаны кішкені бір аяқ қойатыны бір ремонт қымбатқа әтіс болатын әтіс. Еее! Нау, жүрмей қалады. Ой, слишком үйтпейтін жарсың, енді BMW қой құрсын. Мен мақтаған сайын кетіп баратсың ғой. Короче, көріп қалдым. Өшіну. Так, бүйтеді да? Бүйтіп па, көріп алады, короче. Міні, ана артқа тартса болады ғой. Міні. Көрдіңдер ма, достар, вообщені? На не бізде? Доджи ма, доджи, ладно, на ерде? Далвас, достар, қараңыздар, машиналар, онша емес машиналар, өңшің, на Тесла, керек емес, кәйге бар, ұйықта кінеміз, нау бізде, осындай машина, гараж. Все, үйге қайтық болды. А біз жүрмей қапты ол, заправить етіп алайық. Осын, бәрі заправка бар, заправить ететін адам бар мекен, ешкім етпейтін жар, естіп етті салат бәрі. Оңай қосылай ғам просто, үйге кетіп, прямой. Ең жақыны контейнер сияқты, сол контейнерге барамыз. Ей, ұйықтаймыз, келеміз, ұйықтаймыз, келеміз. Рынктағы машиналар сатпа ше, 5 миллионға дейін, 10 миллионға дейін жеткіз алса болады, бірақ қыш ет. Сол ұйықтаймыз. Так, келесі күн бізде рынығы ашық дейді, воскресенье 42-ші күн бас онда, дәлші кетеміз. Аукционға жету керек бізге. Тек аукцион маған керегі сықтыратыны. Мен негізі сес ол аукцион. Ну, не плейшінші ұйықтау керек. Мен ГТР маған ең бірінші ойналатқанда шыққан, білесіздер ма, ГТР тұрды. Әрінде мен көрдім, уау, ГТР деп бөші. Сол есіме түсті, мен ГТР деген машинан соңғы рет сол соңғы видеомда ғана көрдім ғой дедім ғой. Рынығы ашық дейді, ой, қасқа. Наған қара шіріп адыр, шіріп, шіргені шірген болып адыр ғой. Жоқ, қойықшы, кішкене ағартып қойықшы. Болды, соска болды. Соска. Саласқа баяғы ғой, жабдасыл шөптің арасынан көрінбейді, ұйықтаймыз, шаршадым мен жұмысты. Болды, мен ұйқы басым, мен болды, жұмысқа бармайым, ұйықтаймын, аукционға ғана барам қайтам. Болды, баймыз ғой, баяғы, байлар сөйтеді. Ма аукционға ашық түрді, барам күтіп отырам, сөйтіп маған бәрі. Сағат түртке дейін ұйықтап ол болмай ма? Өкінішке орынды болмайды. Айда, жүрек, да, істіп, иә. Машинасын көріп кете саламыз ғой қазір, достар. Бізге оның ішіне типа ертерек барып, қандай машина бар екенін көре бере аламыз ғой, смело. Келдік, уатса, давай. Лайфхак, лайфхакер, мыналар қақпайды ғой, білесіздер ма? Кеттік, короче. Так, бізде Супра бар екен аукционда. Міне көріп қойдым. Супра қойшы қызық емес. Одан кейін мынау ескі мынандай жук деген. Одан кейін мына жерде тоже жаңағы қандай машина білмеймін осы. Түсініксіз машина. Шевролет па? Ну не машиналар вообще. Қайттік, короче, үйге. Ал басқа аттанайды да, басқа күні келейік. Счет төлеу керек. Оны төлемесе не болады? Сотта жүрмейтін шығар, құтылып қалмайтын шығар. Бесінші күн. Соққан жоқпын. Сейв, сейванула. Так, ты че? Сейверіміз ғой біздер.
Сен контейнерде ұйықтап жүріп қодаш. Қолымыздағы адамыз тастамаймыз да, машина жуатынымызды. А, бүгін тағы да аукцион, тағы да аукцион. Кайф, кайф, кайф. Машина пытыр-пытыр жұрт. Сәкші пытыр-пытыр-пытыр-пытыр латып тұрып. Болды кеттік. Таза машинада жүрім, айтып ол, он чемесу көрек тұр бар ғой. Бах, бух, бах, бух, бах. Атамыз BMW мощь, BMW звер деп қой. Ходов, они все там күдіріп сау көрге де атысын сау көзі не жерлеріне. Смело жүретін өкпейді. Е, не өкпетті? Қайдам мен? Ааа, сәл соқтым. Ал кеттік көреміз ал. Так, мұны бізде Феррари. Ла Феррари, Ла Феррари. Қызғымыз бізге Ла Феррари. Но бізде... бір джип әйтеуір, түсініксіз. Мынау бізде тоже кроссовер. Мынау бізде тоже бір түрлі машина. Е, ГТР жоқ ау бұл ойында. Өтірік па? Негізі бар ғой, көрдім ғой басқа әйтеуірлерін. Қайтып ұйықтап көлем аң бәрі. Ал кеттік, келесі күн бізде рынок ашық. Рынокта ГТР сатпайды. Тек аукционда далаға шығамыз. Бір-бір секіріп көлеміз, все шаршап, ұйықтайды мен, қайып ұйықтақ қолапсыз келім. Хопш! Чоза-чоза тяги, бархатные тяги, нанны, не температур, братан. Вая, Джеки Чан, не температур, Джеки Чан. А то жумай жүрік шалмаш намызды. Қандай сонша, соншалықты, қаншалықты кір болала деген сон тексереміз. Уи! Мәна, болып келдік. Көрейік, давай деп. Шоза автомобильдер ест. Так, фиат бар, бірден көріп көйдім мен, артынан ақтанин фиат бар. Науне. Бір джип, короче. Бізге джип еміз, бізге ГТР керек, ГТР деген машина ой. Ай, редкі машина ой, достар. ГТРді алсан кайф. Но не машинаның көрінбе атыр. Точно ГТР, не, ну, бізге керек машина емес, но. Но, а, все, қайтық кірші күш. Да, давай. Ауысы батыр, вообще машина бар. Мәмін налог төлемей жүрін. Бұнан қазір пеня қосылып, миллиард тысяч кемейтін шығар, е? Рынық ашықтың, рынық мүзге дым пайда жоқ. Көрекші телефонға кіріп, миллиард тысяч келіп атпасын? Шотымыз басып қойық. 94. Төлей сайықшы, төлей сайықшы. Апасына, просто екі есе болып көбейік біледі де, минус 94. Тағы да білек көрі қайналып білейік, мәе машина. Құқ қора, тюнинг дейміз ғой, типа, сонда өз тюнингтер болады ғой, типа, гризи, типа, балшықтан жасалған, пленка жапыстырып тастаған сияқты болады. Ал кеттік, келесі күн, рынық ашық дейді, брейк секіріп қайтамыз, бүйтіп, нәрсе болмайтын шығар, сен қайтып ұйықтаймыз, болмайды. 51-ші күн кетіп жатыр, бізде. Асе, кеттік. Аукцион ашық. Кір қожалақ машина бар бізде. Футбол ойнайтын жер ғой, бізде осында шөп болса, футбол ойнайтын постоянно. Останови! На-на. Ал кеттік, достар, көреміз мына жақта, че за машиналар бар. Давай, папра. Эрикс! Эрикс жеті легендарный! Ау, Эрикс жеті! Қалғандарында! Ауди! Е, Эрикс жетін аламыз, Эрикс жеті вообще дерзкий машина болып саналады, достар. Легендарный, қазір көресіздер. Мынау пикап, мынау пикап, пикап. Пикап, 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 пикадос. Мынау не, мынау не? ГТР емес шығар, е? Мерс бұл. Пикап! Сен қатысам, мен аукционға қатысам. Ар-ар-ар-ар-ар-ар-ар-ар-ар деп бір-бір круг айналып қайтек, аукционды күтіп отырайықшы. Неге машина үшіп тұрайбесе не болады? Үшін сомайды? Өшіріп қойықшы, бензин бұтып қап. Ассалаума ғалейкім, братан. Маған Эрикс жетін бересің ғой конкретно, я сразу. Ерде күтсең тез өтеді уақыт бақалып. Сен кердік 8 минут күту керек. Вообще тез өтіп атқан жоқ бар ғой. Грамм тез өтіп атқан, ну, тез қимылда табады үшін, үш қимылда отырамыз енді. Бұл жерде отыра бермейші негізі. Бүйтіп кішкене машинамды тазалап қойсам да болатын еді. Тек үстін бүйтіп тазалап қояйын ба? Бәрін тазалайық, опыт береді, ол бізге опыт керек. Мына мен өз машинамды сындыра аламын ба? Сындырамай деген бірген. Че? Че за тяги? Бархатные тяги? Тяги. Уақыт өткізу үшін ше, андай остановкаға отырса, қанша уақыт қазір? Оның мысалы, 11 болғанда міне, 11 болды, ал кетейікші міне, маған офис жаққа қарай бару керек, 11-де міндім, қанша уақыт кетті? Дым кетпейді екен, вообще. Миллисекундтар арасында келеді екен болды. Тағы да счет шықты, блин, төлемеймін мен счетті.
5-ке дейін әлі. 5 минут бар. Уақыт өткізу үшін BMW-мізге тест драйв жасап қайтамыз, а? Давайте, тест драйв қанша секундта жетеді екен? Я айтпақшы! Біз жаңа жеңімпазды анықтамадық қой? Соны анықтап тұрсақ та? Бұл жерде жеңімпаз Ferrari бізде 319 максималкасы. Так. Ferrari 6-8. Ferrari өтіп тұр ғой. Бірінші орында Ferrari екен, жаңа жарыстырып қой. Екінші орында R8 Audi. Үшінші орында Porsche. Ну, солай. Солай, соқыр Николай. Братчики, кеттік. Орманға аттанайықшы. Кеттік, давайте BMW-мізді көрейік азотмен бірге. 6-2 секунд. Азотпен бірақ бұда. Не азот бітпей ма? Қанша дейін барады екен максималкасы? Азотпен айырып баратқан сияқты. 300-ге дейін баратын сияқты қазір. Жоқ, бітті ау. 285-ден асамайды өткені тахометр тірелді. Азотта көмір. Ну бірақ 100-ге дейін 6-2 секундта жетті. Феррари-дан тез болып тұр ғой, оң көшіған шет. 6-3 бол, сонда еді жаңа қарағанда. Феррари-дан тез екен 6-8, ал мынау болса 6-2. 100-ге дейін типа стартта тез жүретін машина болып тұр ғой нағыз. Бірақ Феррари-ға егер де азот-базот саптасаң, вообще айырайын деп тұр ғой. Қала кеттік, аукцион бос. Малмен қуалым. Ой, R8-дан айырлам ғой, аукционға барыңдар деп дейін жаз. Бір, нормал. Аукцион қайда? Ишак! Аукционның жалып қалды ма не? Бір күн өтіп кетті ма не? Ана жаққа барып келгенше бір күн өтіп кетті ма не? Елмайо. Айтпайсыңдар ма? Йоқ, алам ана. Ол аукцион қанша күттім мен, қанша күндер жұмсадым. Йоқ, қайттан ұйықтап қайтып тұрамыз онда. Аукцион ашық. Көрейік, не машина бар ал. Тағы да қасына бір адамды отырғыз алуға болатын болсақ. Екі адам болып жүреді деп тәрбиеді. Врачке, ибонқа. Жүрсе врачке деп қойып. Мәк өйтіп тұрғанда GTR тұрса ішінде. Не мини өле? Минивэн. Минивэн. Нау, нандай бір машина. Нау. Нау бізде Ауди. Жоқ, BMW. Ал мынау бізде Порш. Жарайды, аукционнан өтті, керемет машинаны жіберіп алдық. Келесі де сол машиналарды ұстауға тырысатын боламыз. Ал біз үйге қайттық. Ұшып қайтайық. Газовать еді. BMW-ге үйреніп қалдым. Әдемі машина екен, ұнады маған. Беріс күй жүреді ғой. Қарай беріс, қалай. Аңырақ бөтті ғой. Ең басысы, менің үйім жаттап алдым. Сегіде астановтың қасында болады. Машинамыз нормальны ғой, қойсыз елдер. Әдемі тұрып, мен шөпте тұрам, мен күшір тұратын мен. Бұрып қоямын. Любой сынат, все болды. Бұрылмай қалды, өкінішке орай. Ал кеттік ағайындар. Ұйықтаймыз, өшелі сақтаймыз. Сахранит. Все, достар, давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Бізде осындай видео болды. Видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса өздеріңіздің керемет лайктарыңызды басып қойыңыздар. Арнаға міндетті түрде тіркеліңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Және стримді де соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Давайте, достар, пока-пока.